Табиғат аясында демалғанда қарбыздар мен сусындарыңыз жылып кетпес үшін мынандай холодильник болса деп армандайсың ғой кәдімгідей, иә? Дәл соған арналған осындай автокөлікке холодильниктер келді достар. Анау маекке барғанда жылып кетпесін деп көлге салып қою дейтінді қоямыз енді достар. Қарбызды да, қауынды да осыған салып, сусындар бәрін салып. Бір адамның өзі смело тасымалдап жүре береді екен. Табиғат аясында кофе, шайыңызды ішіп отыратын стол да бола береді. Арасында өзіңіз отырып демалып алатын орындық та бола береді. Көтеріп алып смело сала бересіз. Холодильникті кәдімгі прямой 220-ға қоссаңыз да, және де машинаға прямой қосып алсаңыз да болады. Табиғат аясында сусындарыңызды, анау жаздың ыстық күні рыбалыққа шыққан кезінде балықтарыңызды сақтап тұратын дәл осындай холодильник Алтын Орда құрылыс заттар маркетінен табасыздар.